Сәлем достар, бүгін біз сіздермен өте оңай әрі тез дайын болатын, өте керемет болып шығатын пирог пісіретін боламыз. Ол үшін бізге 4 жұмыртқа, ұн, шекер және де майонез және күнбағыс майы разрыхлитель керек болады. Ал енді бастаймыз. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды және шекерімізді салып, жақсылап көпіртіп, аппақ масса болғанша көпіртеміз. Міне, массамыз көлемі ұлғайып көпірді. Енді бұған біз майонезімізді саламыз және тағы да жақсылап араластырып аламыз. Енді сұйық майымызды құйып, жақсылап араластырып аламыз. Міне, жақсылап көпіртіп алдық. Енді осыған ұнымызды салып, ұнымызды 2-3 бөліп саламыз және де разрыхлитель ұнмен араластырып салып жібереміз. Достар, міне, массамыз дайын болды. Енді осыны 150 градустан қызып тұрған печкада пісіріп аламыз. Достар, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, подписаться кнопкасын басып кетіңіздер. Сіздерге бір сәттік жұмыс алмаған үлкен шабыт сыйлайды. Міне, енді массамызды қабымызға құятын боламыз. Жүз градусқа печкамызға саламыз. Пирогымыз өте қалың болды. Астарыңыз дәмді болсын. Міне достар, пирогымызды кесіп алдық. Өте қалың және арасы тегіс піскен. Жасап көрсеңіздер болады.